Ассаламу алейкум. Бұл сабақта сіздерге TradingView платформасына тіркелуді және TradingView платформасының ішінде не бар, не жоқ, соны көрсетемін. Ол үшін Google'дан, Safari'ден, немесе Яндекстен, любой поисковиктен TradingView деп жазасыздар былай. TradingView деп жазасыздар просто. Одан кейін бірінші шыққан аккаунт, бірінші шыққан ru-tradingview.com деген осымен біз пайдаланамыз. Осының ішіне кіреміз. Кірген кезде бізге регистрация сұрайды. Регистрацияны басамыз. $0 навсегда деп тұр. Яғни бесплатно пользоваться етуге болады. Регистрация деген басамыз. Осы жерге регистрацияға почтаңызбен пароліңізді енгізесіз. Егер сізде учетная запись жоқ болса, создать учетную запись деген басамыз. Создать учетную запись. Осы жерден email мен пароль қоясыздар. Өзіңіздің почтаңызды жазасыз, пароль қоясыз, сөйтіп создать учетную запись деп жазасыз. Менде бар болғаннан кейін мына жерде қазір шықпайды тұр, иә. Менде өзімдікі бар, автоматически не істеймін, кіріп кетемін. Міне войти, emailді таңдаймыз. Өзіміздің почтамызбен паролімізді толтырамыз. Запомнить басамыз. Запомнить етсеңіздер, болды, автоматически всегда кіріп тұратын болады. Одан кейін ішінде поиск бар. Поискқа сразу бір компанияның тикерін, акцияның тикерін жазып, кіріп кете бересіздер. Мына астындағы платный версиялардың ешқайсысына қосылмайсыздар. Бұл сіздерге керек емес. Енді продукты деген жер бар. Осы жерде супер графики бар. Скринер бар. Скринерді мен жеке бөлек сабақта өтіп беремін. Бұл шамалы ауырлау, оны акция іздейтін кезде өтеміз сіздерге. Қазір біз поиск бөліміне басып, осы жерге тикер енгізейік. Мысалы, Tesla компаниясының тикерін енгізіп, открыть графикті басамыз. Открыть графикті басқан кезде бізге осындай график ашылады. Осындай график ашылады. Енді қазір платформаның ішінде не бар, соны айтатын боламын. Қараңыздар, жоғарғы сол жақ бөлімінде өзіңіздің почтаңыз жазылып тұр. Осы жерге барсаңыз, мынандай темная тема деген бар. Осыны өзгертсеңіз, сіздерде ақ болып тұрады. Ақты қайтадан қараға өзгертіп қоюға болады. Панель инструментов бар. Панель инструментовты мына жерден жоқ болса, осы жерден басып шығарып аласыздар. Язык русский қоясыздар. Горячие клавиши қойсаңыздар болады, мына жерде қоймасаңыздар да болады. Ол сіздерге қажет емес. Одан кейін мына курсоры деген жер бар, иә. Стрелка, міне стрелка басып, осы жерге сохранить етуге болады. Мына ішіне звездочкалар бассаңыздар, ластик, осы жерге шығып тұрады сіздерге. Мынау перекрестие бар ғой, осы мынау сіздердің бір алып ары бері жылжытатын, немножко қозғалтып жылжытатын нәрселеріңіз. Осыны тоже басып қойыңыздар. Одан кейін келесі линия тренда деген бізге керек, удлиненная линия деген керек, горизонтальная линия керек и параллельный канал деген керек, каналды сызатын. Осылардың барлығына звездочка басып қоясыздар. Мына жерде сіздің панеліңізде тұрады. Қолжетімді болып, ыңғайлы болып тұрады. Одан кейін бізде мына Fibonacci оларды кейін өтеді. Олжан ханым, сол кезде қай жерден тауып алу болатынын естеріңізге сақтап қалыңыздар, иә. Мына жерде кист бар. Кистпен, мысалы үшін, мынандай белгілеп жіберуге болады. Мына жерде көрсетіп, указать етіп жіберуге болады, иә. Кистпен. Текстпен текст жазуға болады. Осылай алып, текст жазасыздар. Любой текст жазуға болады. Одан кейін мына жерде смайлик бар және линейка бар. Линейка деген
процент өлшеу, қанша ұстадыңыз соны өлшеу, қанша доллар көрдіңіз соны өлшеу, немесе қанша доллар көресіз соны өлшеп білуді осы линейка арқылы жүзеге асырамыз біз. 18,54 доллар мына жерден мына жерге дейін бұл 5% құрайды екен. Міне линейканы аласыздар, қай бағаға қай бағадан сатып алдыңыз, мына жерде бағалар көрініп тұр, сол бағаға қоясыз, қай бағадан саттыңыз, сол бағаға қоясыз. Сол кезде сол екі бағаның ортасындағы разницаны доллармен және процентпен шығарып береді екен линейка. Одан кейін масштаб бар, масштабты үлкейтесіз, кішірейтесіз, осылай істеуге болады. Масштабпен қолданғыларыңыз келмесе, жай ғана мына жаңағы перекрестиені басып, мына бағаның үстіне барсаңыз, стрелка шығады. Осы стрелкамен мышканың ролигін ары бері қозғалтсаңыздар, не істейді? Свечалар үлкейеді, кішірейеді. Осылай қоюға болады. Енді мына жақтағылар сіздерге қажет емес. Мынау корзина деген бөлім бар. Корзина общий сызған объектілерді өшіріп тастауға болады. Осылай өшіріп тастап отырасыздар. Енді жоғары жағында поискқа әртүрлі компаниялардың аттарын жазып өзгертулеріңізге болады. Одан кейін мына жерде таймфреймдер бар. Таймфрейм дегеніміз біздің графигіміз қанша минутты көрсетіп тұр. Мысалы, 1 минутта 1 свеча көрсетіп тұр. Одан кейін қойсаңыздар, мысалы, 15 минут қосуға болады. 15 минут керек емес болса, бізге 1 сағат, 4 сағат, апталық, күн, айлық таймфреймдер қажет. Осыны қосып, звездочка қойып қойсаңыздар, мына жерге шығып тұрады. Сіздерде ол жерде бір ғана таймфрейм болып тұруы мүмкін. Осыған звездочкалар басып қойсаңыз, таймфреймдердің бәрі осы жерге шығып тұрады. Одан кейін мына жерде свечи деген бар. Біз тек қана японский свечимен қолданамыз. Басқа трейдерлер бар, линиямен, барымен әртүрлі қолдана беретін. Біз бірақ тек қана осы қызыл жасыл болып тұратын японский свечимен қолданамыз. Одан кейін индикатор бөлімі бар. Индикаторға бізге арнайы жеке сабақ өтеді. Индикатордың поискасына жазып, кез келген индикаторды избранныйға звездочка қойып сақтап алуға болады. Мына жерде окошко бар, бірақ бұл TradingView'дің окошкасы платный. Біз Webull'дан окошко тегін пайдаланамыз. Бұған қосылмай-ақ қойыңыздар. Так, енді мына жерде бір не то сызық сызып қоятын болсаңыз, осыны кері қайтару бар. Мына жерде назад деген басасыз, кері қайтаруға болады.
келесі бағалар. Мына жақта бағалар бар. Мына жерде общий настройка бар, бірақ бұл настройка бізге қажет емес. Енді астыңғы бөлікке өтейік. Мына жерде бағалар жазылып тұрады. Мынау қызыл болып тұрған қазіргі кешегі соңғы жабылған баға. Негізі рынок ашылған кезде бұл именно қазіргі бағаны көрсетеді. Астыңғы бөлікте мына жерде настройка кнопкасы бар. Мына осы настройка кнопкасын бассаңыздар, мынандай сессия деген бар. Мынау премаркет, маркет, автомаркет, премаркеттің уақыттары осындай әртүрлі түсті болып бөлініп тұрады. Осындай түстері көрінбесе, сіздер осы настройкаға өтіп, торговая данные вне сессии деген қосасыздар. Ол үшін 4 сағаттық немесе 1 сағаттық таймфреймге апару керек. Дневкада ол көрінбейді. Дневкада полностью маркет қап-қара болып көрінеді. Егер оны қосу үшін, мысалы үшін настройкаға барсаңыздар, 4 сағаттықта сессия шықпайды. Көрдіңіздер ме? 4 сағаттыққа апарып, настройканы бассақ, мына сессия деген шықты. Осы жерде торговые данные вне сессии. Сізде регулярная торговая сессия болып тұрады, көрінбей тұрады. Қайтадан барамыз да, настройка сессия, торговые данные вне сессии қоямыз. Сол кезде маркет, автомаркет, премаркет деп көрініп тұрады. Енді автомаркет, маркет, премаркет дегеніміз не? Бұл мына маркет деген біздің базар, яғни 6:30-да ашылады, қыста 7:30-да ашылады, жазда 6:30-да ашылады, түнгі 1-ге дейін жасайды. Қыстың күні түнгі 2-ге дейін жасайды. Қап-қара біздің маркет. Одан кейін мынау темно-синий болып тұрған бұл автомаркет. Бұл жерде опцион торговать етіледі. Ол жерде біз сауда жасамаймыз, бұл халал емес. Автомаркет деген опцион торговаться етілетін жер деп естеріңізде сақтап алсаңыздар болады. Одан кейін премаркет дегеніміз не? Вот премаркетте кейбір брокерлер сауда жасайды, оны біз әлі сабақ барысында айтатын боламыз. Премаркет дегеніміз бұл инвесторлар, үлкен жаңағыдай акулалар, игроктар кіріп сауда жасайтын алаң, яғни инвесторлар, трейдерлар кіріп сауда жасайтын алаң премаркетте басталады. Негізгі сауда уақыты маркетте жүреді. Просто осыны өздеріңізге жазып, бір жерге естеріңізге сақтап алу үшін белгілеп алыңыздар. Так, осымен болды. Енді мынандай расширенный болып кетсе, мына осы жерде тоже регулярная торговая сессия деген бар. Корректировка бассаңыздар, мысалы үшін масштаб басқа нәрсе басып өзгеріп кетсе, сіздер свеча таппай қалсаңыздар, осы корректировка деген жерді бассаңыздар, не істейді, орнына келіп қалады. Масштаб басып кетті. Корректировка басамыз, қайтадан өзінің орнына келтіріп береді сіздерге. Одан кейін мына жерге жаңа сақтап алған нәрселердің барлығын жазып, сызып, не істейміз, көре береміз. Мына жерден мысалы үшін бассақ деңгей сызамыз, одан кейін оның деңгей цветтерін өзгертуге болады. Осы деңгейге текст қосуға болады. Мына ширинасын, сызықты үлкейтуге болады, кішірейтуге болады деген сияқты. Немесе мынандай үзік сызық қылып істеуге болады. Өздеріңіз қалай қалайсыздар, солай жасай берсеңіздер болады. Өшіру керек болса, осы сызықты басып, осының үстіне бассаңыздар өшіп кетеді. Мынау айттым жаңа, былай ары-бері қозғалту деп, мынау трендтің линиясы. Трендтің линиясын сызуға болады бұнымен. Тоже қажет емес болса өшіріп тастайсыздар. Кисточканы айттым, текстті айттым. Маркер бұл мындай сызатын, белгілейтін сызатын тоже кисточкаға қарағанда сәл жуандау болады. Мына жерде жіңішкертсеңіздер болады. Өздеріңіздің ыңғайларыңызға қарай көресіздер. Одан кейін мына удлиненная линия полностью трендтің линиясы, бірақ полностью маркеттің қалай жылжитынына байланысты осылай да қоюға болады. Удлиненная линия дегенде оны кейінгі сабақтарда көрсетемін. Не үшін қоямыз? Так, міне мыналарды мысалы каждыйын өшіріп отырмай, мына жерге корзинаға барып, астында удалить все объекты деп удалить етіп тастауға болады. Стрелкамен көрсетуге болады мынандай. Мысалы үшін қол шығады, былай стрелка шығады. Немесе сіздер свеча белгілеген кезде мына жерде стрелкалар бар.
міне мынандай стрелка указательдер бар. Осындай стрелка указательдермен көрсетсеңіз болады. Немесе стрелка вверх, стрелка вниз деген қойсаңыз болады. Мындай треугольник қойсаңыздар болады. Яғни мына консолидацияны белгілеу үшін. Осылай өздеріңіз қарай бересіздер. Ішінде не бар, не жоқ, барлығын қарап шықсаңыздар болады. Оның бәрі бесплатно. Қорықпаңыздар бір нәрсені сызуға, басуға. Осылай қарап бересіздер. Мына жерде өздеріңіз мысалы избранныйға сақтап қойған котировкаларыңыз шығып тұрады, акциялар тізімі. Осылай избранныйға сақтап қоюға болады. Оны қалай сақтаймыз десеңіздер, мысалы үшін мына жерге акция деп жазып, все страны емес, мені Американы ғана таңдасаңыздар, Американың акциялары шығып тұрады. Мына жерге обыкновенный акция и секторы таңдаймыз, иә. Бір любой сектор таңдай салайық. Энергетика саласын таңдай салайық. Так, бізде мына поискте аты жазылып тұр екен ғой. Поискқа ештеңе жазбау керек. Міне осы жерде шығады, осы жерге мынандай флагты басып сақтап алсаңыздар болады. Флагты бассаңыздар сіздерге не істейді? Автоматически әртүрлі цветпен сақтап қоясыздар. Сол сақтағандарыңыз кейін мына жерде міне көрініп тұрады. Так, қажетті барлық нәрсені айттым деп ойлаймын. Тағы қосымша ақпараттарды сабақтың барысында кейін скринерде, акция іздеуде, индикатор қосуда қосымша өтетін боламыз. Бұл бүгін тек қана TradingViewға обзор. Барлықтарыңызға сәттілік.